Қазақта бір 10% ғана бар шығар, баласы мен ата-анасы бір рахаттанып әңгімелесіп жүрген. 90% қазақ бір-бірімен әке қалайсың, пахан қалайсың, батя қалайсың мен кетіп атыр ғой енді өкінішке орай. Мысалы, әкесінің атын атау кейбір дұға тілегінің қабыл болмауына себеп болады. Әдепсіздіктің бір жолы ғой, көрдіңіз бе? Мысалы, әдеп деген нәрсе бар. Ол Алланың алдында құрметіңді түсіріп жібереді. Тіптен сенің ілгергі ұстаздар тұрған кезде ұстазының қасында тұрғанда көлеңкесін баспай тұрады екен мына жағына. Ана көлеңкесін басудың өз көңіліне кеп қолама деп қорқады екен да. Иә. Сол сияқты бір ата-анасы ата-анасымен өмір сүріп жатқанда ата-анасы ұйықтап жатқан жаққа аяғын қаратпайтын перзенттер болады екен да. Мәселе ол аяғын қаратқаннан ешкім дәреже түсе қалмайды, бірақ өзін жайсыз сезінеді адам.